Армысыздар, қадырменді көрімен, Жетісу телеарнасының эфирінде бүгін хабары. Әдеттегідей хабарымыздың басында Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің ресми мәліметін келтіре кетейік. Осы күнге дейін 78486 адам коронавирус індетін жұқтырған екен. Олардың ішінде 48220-сы жазылып шыққан. Ал 610 адам осы індеттен қайтыс болған деп көрсетіліпті. Иә, қадірлі көрімен, біз тікелей эфирдеміз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Телефонымыз экранда қазір көрсетіледі. Сонымен қатар WhatsApp желісіне де SMS жасаңыздар болады. Ал бүгінгі студиямыздың қонағы Талдықорған қалалық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының эпидемиологиялық қадағалау бөлім басшысы Айдана Тәттіғалиева. Айдана, студиямызға қош келдіңіз. Бүгін Талдықорған шаһарындағы эпид ахуал жайлы айтсақ, және алда мынау сенбі-жексенбі күнге жаңағы күшейтілген карантин режимінде қандай шаралар, шектеулер қолданылатынын айтайық, иә? Сонымен қазіргі Талдықорғандағы жағдай қандай? Қазіргі Талдықорған қаласында эпидемиологиялық ахуал, яғни тұрақтанды, алдыңғы апталарға қарағанда жақсарды деп айтсақ та болады. Негізі осы індеттің жаңағы таралу қарқыны 1.8%-ді құрап отыр қазіргі күнде. Біздің қаламызда 1000-нан аса адам тіркеліп отыр коронавирус инфекциясы бойынша, біздің мәліметіміз бойынша. Және де осының алдын алу мақсатында, жаңағы коронавирус инфекциясының алдын алу мақсатында, бізде осы сенбі-жексенбі күндері Талдықорған қаласының бас санитарлық дәрігерінің қаулысы шыққан болатын 23 шілде күні. Яғни номер 247, ол қаулымызда жаңағы күшейтілген қатаң шектеу шаралары туралы айтылған болатын. Жақсы. Енді асықпай осы екі күнге қойылатын шектеулерді жеке-жеке айтсақ, иә? Өзіңіз қазір айтып отырсыз, жағдай кішкене тұрақталып келеді. Тұрақталды. Яғни жаңағы 1.8 көрсеткіш өткен аптадағы көрсеткішпен салыстырған кезде төмендеу деп тұрсыздар ғой, иә? Енді бұл нақты неге байланысты екенін біз енді айта алмаймыз ғой, иә? Бұл енді тарап жатқан вирус болғандықтан. Яғни ол жаңағы ауа райына да қалай байланысы жоқ деп айтады ғой. Коронавирус инфекциясы ол, яғни тек қана инфекция өзі адамды іздейді, жаңағы сол адамның несінде, бойында мекен ету үшін. Мүмкін бірталай адамдар бұл аурумен ауырып та кеткен шығар, қалада? Ауырып та кеткен шығар, өйткені қазіргі кезде айтып жатырмыз ғой, симптомы жоқ адамдарда да көп кездесіп жатыр. Яғни бессимптомный деп айтып жатырмыз. Яғни адамның ешқандай симптомдары болмайды, бірақ адам өзінің жаңағы тест тапсыру арқылы анықталып отыр, және коронавирус инфекциясы бар екендігі. Қазіргі күнде ондай адамдар да қаламызда көптеп жүрген шығар. Қазір кейбір адамдарымыз андай айтады ғой, ЖРВЖ, ОРВИ сияқты жаңағы жеңіл түрімен де ауырып кеткендер бар шығар. Иә, бір ресми түрде жаңағы ауруханаға немесе жаңағы жедел жәрдем көлігіне жаңағы жүгінбей үйде ауырып жатқандар да бар, иә? Иә, халық емі дейді ғой, өздері үйде ем қабылдап, өздерімен де сондай ауырып шыққан адамдар да бар шығар. Бірақ біздің жаңағы немізде ресми нем тіркелмеген. Түсінікті. Айдана, енді екі күн шектеу десе, яғни көптеген мекемелер уақытша жұмысын тоқтатады деген сөз, иә? Соны жекелеп тоқталып кетсеңіз, нақты қандай мекемелер жұмысын тоқтатады, қандайлары жұмысын жалғастырады? Қоғамдық тамақтану объектілері, жаңағы 30 ашық ауада, яғни 30 адамға дейін рұқсат етілген болатын ғой, сол алаңдарды қоспағанда жаңағы қоғамдық тамақтану объектілері осы екі күн ішінде жабылатын болады. Енді қалада негізі бұғанға дейін де істемей тұрды ғой, тек қана сол далада отырып тамақ ішуге болатын, иә? Да, иә, онлайн тапсырыс арқылы тапсырыс берілетін. Қазіргі күнде біз осы қатаң шектеуді неге 4 көше, яғни даңғылдар мен көшелер арасындағы нысандарға қойылып отыр. Яғни жаңағы Шевченко көшесі, Қабанбай Батыр көшесі мен Құрманов көшесі аралығында барлық нысандар, яғни өз жұмыстарын тоқтатады осы екі күнде. Біржан Сал көшесінде Назарбаев даңғылынан Құрманов көшесіне дейін, және де Ақынсара көшесі Назарбаев даңғылынан Құрманов көшесіне дейін, Құрманов көшесі Ақынсара мен Құрманов көшесіне дейін осы барлық істеп жатқан нысандар өз жұмыстарын тоқтатады, және де көлік
қоғамдық көліктер қозғалыста осы көшелерді тоқтатылатын болады. Қазір жалғастырамыз, бізде көрерменнің сұрағы бар екен. Сәлеметсіздер. Сәлеметсіздер. Алматы облысы Райымбек ауданына хабарласып тұрмын. Осы бүгін ертең Райымбек ауданын пост қойып жабылады деген рас па, соны білгім келіп тұр. Енді біз бүгін қалалық сестен келіп отыр, сондықтан енді сізде қандай да ақпарат бар ма? Облыс бойынша ақпарат жоқ қой сізде? Ақпарат жоқ. Ондай ақпарат жоқ па? Бұл кісі Талдықорған қалалық жаңағы мекемесінен келіп отыр, сондықтан сізге жауап бере алмайды. Оны кімнен білуге болады? Оны осы Алматы облыстық жаңағы тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасы бар. Егер интернетіңіз болса, сол басқарманың жаңа сайтына кіріп, телефондарына хабарлассаңыз болады. Қазір сіздер тек қана Талдықорған, біз Талдықорған қаласы бойынша. Талдықорған қаласы бойынша. Жақсы, рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Яғни жаңағы бұл неге дәл осы көшелердің жаңағы көлемінде бүкіл мекемелер тоқтатылады? Иә, осы көшелер біздің жаңағы орталық алаңдар болып есептелінген, және де көптеген біздегі жаңағы сауда үйлері, азық-түлік және азық-түлік емес сататын нарықтар, сол нысандар сол жерде орналасқандықтан көп шоғырланған нысандарды біз осы көшелерді белгілеп отырмыз қазіргі күнде. Яғни сол жаңа сіз атап өткен көшелердің бойында бойындағы нысандардың барлықтар, барлығы тоқтайды. Аха, барлықтар тоқтайды. Ал азық-түлік дүкендері ше? Азық-түлік дүкендері де. Олар да тоқтайды? Иә. Жаяу жүруге бола ма? Иә, қаламызда сол көшелер бойынша ма? Жаяу жүруге болады, иә, бірақ негізі жаңағы үш адамнан артық жүруге болмайды. Көп адам шоғырланған жерлерге кіруге болмайды, және де маскасыз жүруге болмайды. Ал көліктер ештеңе жүрмейді, көшелер жабылады? Аха, көшелер жабылады. Толықтай нысандар жұмыс істемейтін болады. Екі күн ішінде. Нақты бұның себебі ол жерде бізде жаңағы орталық базар орналасқан, халық көп шоғырланған жерлер. Халық көп шоғырланған жерлер көп болғанда сауда үйлері орналасқан, және азық-түліктер сататын орындар, көптеген нысандар орналасқандықтан соның арқасында жабылып жатыр. Ал қалған жаңағы осы қала ішінде супермаркеттер, жаңағы азық-түлік дүкендері, соның ішінде көп қабат үйлердің астында орналасқан бізде азық-түлік сататын нелер, дүкендер, ойын-сауық орталықтары, олар жаңағы сағат 10-нан таңғы таңертеңгі сағат 10-нан кешкі сағат 8-ге дейін жұмысын атқарады. Түсінікті. Енді жалпы қала бойынша қоғамдық көліктердің, автокөліктердің жүруіне байланысты мәлімет келдірсеңіз? Қазір кезде қоғамдық көліктерді негіз айтып отыр 40%-дық ішіндегі толтырумен, және де дезинфекциялық санитарлық талаптарды орындау барысымен ғана жүргізіліп жатыр қазір қаламызда. Таңертеңгі және кешкі уақыттарда көліктердің саны азайды. Жоқ, мына екі күнде қоғамдық көлік тоқтатылады ғой? Қоғамдық көліктер жоқ, ол уақыттарда жүреді, бірақ сандар азаяды. Тек қана сан азаяды? Яғни, мысалы, бұрын 15 минут сайын жүріп тұратын болса, қазір 1 сағат сайын, 2 сағат сайын жүреді? Иә, сонда, иә. Жақсы, ал автобекеттерге байланысты? Автобекеттерге... Жоқ, ол кісілерде өз нелерін тоқтатады, жұмыстарын тоқтатады. Жаңағы облыс аралығындағы, осы аудан аралықтардағы көлік қала араларындағы нелер тоқталынады. Тасымалды тоқталынады. Енді тасымал тоқтайтын болса, яғни біздің автобекеттерде жабық болатын шығар сол күндері? Иә, автобекеттерде жабық болады. Жақсы, біз енді қала бойынша айтып жатырмыз, қаланың ішінде жеке көлікпен емін-еркін жүруге болады екі күнде? Болады. Ешқандай жаңағы... Жоқ, жаңағы көшелерден басқа. Иә, басқа көшелерде емін-еркін жүруге болады. Ол күндері жол жаңағы патруль қызметкерлері бізді тоқтатып, басқадай жаңағы құқық бұзушылық деп бізді нетпейді? Нетпейді. Жақсы, ешқандай рұқсатсыз емін-еркін жүруімізге болады. Ары қарай кетсек, жеке тұрғындардың емін-еркін көшеге шығуына бола ма? Қандай жағдайда шығуына болады? Қазіргі уақытта, иә?
Я емін еркін көшеге шығуларына болады, бірақ жаңағы үш адамның аспауы керек деп айттық. Табиғат аясында, яғни ол жаңағы далада ғана көшелеге шығуға болады. Үш адамнан артық болмау керек. Және де осы қазіргі кезде жаттығулар сондай жасауға да болады. Көшеге кешке жақын шығып, қыдырыстарды. Яғни бұл екі күнде де оған шектеу болмайды. Емін еркін көшеде серуендеуге болады. Ал мына парктер, саябақтар. Парктар, оксилер, ол жерлер жабық болады. Толығымен жабық, иә. Ал мынау қаланың ішіндегі саябақтар, алаңдар барлығы жабық болады. Фонтандар қалай болады? Фонтандар да жабық болады. Енді фонтанды жабу қалай болады екен? Оны бір арнайы бір лента ілесіздер ме, қалай болады? Иә, ол жағы қарастырылуда. Негізі фонтанның ленталар ілінеді. Яғни фонтанға барып шомылуға немесе қызықтауға болмайды. Азық-түлікке жатпайтын тоже дүкендерде, непродовольственный рынки деп айтады ғой, сол жерлерде жабық болады. Яғни осы күндері тек қана азық-түлік дүкендері ғана ашық болады. Ал азық-түлік дүкендері өздерінің бұрынғы графигі бойынша жұмыс істей бере ме, әлде жаңағы сағат 8-ге дейін бе? Иә, таңертең сағат 10-нан кешкі сағат 8-ге дейін өз жұмыстарын. Барлығы, иә, қала бойынша, иә. Яғни ертең қала тұрғындарына жаңағы біле жүру керек, сағат 8-ге дейін азық-түлік дүкендерінің барлығы жабылып қалады. Сағат 8-ге дейін керек жарағын бәрін алып алу керек, иә. Түсінікті. Парктер жабылады дедік. Жексенбі күні бойынша да шектеулі тұру керек, яғни бармай тұра тұру керек. Барлық, мысалы, жаңағы сіз айтқан көшелерден басқа жерлерде азық-түлік емес дүкендері де жабылады ғой? Жабылады, иә. Азық-түлік сатпайтын дүкендер, яғни ол жерлердің барлығы жабық болады. Мәдениет үйлері, жаңағы айтып отырмыз, саябақтар, алаңдар, фитнес-залдар, бассейн, аквапарк деп атайды ғой, және де осы Қаратал өзеніне де түсуге болмайды қазір кезде, деп оғанда тыйым салынып жатыр. Түсінікті. Қазір тағы бір көрерменімізден сұрақ бар екен. Тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз бе? Журналист мырза, сіз тыңдап тұрсыз ба? Иә, естіп тұрмыз. Сұрағыңызды қойыңыз. Біз сізге мынандай сұрақ қояйын деп едім. Мынау Талдықорған рай қаласы, жер жәннаты Жетісу қаласы. Өте тазалық деген жоқ. Әкімді көрмейміз ғой. Айналайындар-ау, мына көшенің жан жағы, мына көшелерді, мына ауланы қараңыздаршы. Бір әкімшіліктен бір мынандай приказ деген болады ғой, кішкене бұрынғы замандай. Тазалық, тазалық. Бұл тазалықты таза болмай, бұл қайдан мына ауруды біз жоямыз? Айналайындар-ау, кішкене мына тазалыққа қарайық та. Қараңыздаршы, везде мусор, масқара. Соны мен айтайын деп едім, сұрайын деп едім. Осы қаланың тұрғынысыз ғой? Әрине. Қай ауданда тұрасыз? Алдабергеновада тұрамын. Көшесінде. Осы просто Алдабергенованың маңын қарап шығыңызшы. Біз уже звондадық та тазалыққа да айтамыз. Барлық жерді қараңыздаршы, бір тазалықтың жоқтығы мына қаланың өзін шақырып тұр ғой мына індетке. Тазалайық та, айналайындар-ау. Түсінікті. Рахмет. Рахмет. Өте өзекті мәселені айтып жатсыз. Енді біз тікелей эфирдеміз. Жетісу телеарнасын енді осы қала басшылығы көріп отырса, сіздің айтқан жаңағы сұрақтарыңыз бойынша бір шара қолданатын шығар деген үміттеміз, естіп отырған шығар. Енді ары қарай жалғастырсақ, яғни қаланың айналасындағы өзен көлдерде суға түсуге болмайды, иә? Және Қаратал және Балықты өзендерінде суға шомылуға тыйым салынды. Егер адамдар барып ол жерге суға түскен жағдайда оларға қандай шара қолданылуы мүмкін? Әкімшілік құқық бұзушылық болып, хаттама толтырылатын болады 425-ші бабы бойынша. Енді сізде мынадай ақпарат бар ма? Осыған дейін бір енді қауесет жүрді ғой, жаңағы су арқылы осы вирус шығуы мүмкін екен деген сияқты, судан жаңағы сынама алу керек деген сияқты бір қауесеттер жүрген, қаншалықты шындыққа жанасады? Бұл енді және коронавирус инфекциясы айтып отырмыз ғой, ауалы тамшылар арқылы жұғады деп, яғни ауа арқылы жұғатын инфекция болғандықтан енді ол шындыққа жанаспайды деп ойлаймын. Жаңағы ол су арқылы берілетін болса, ол жаңағы тұрмыс тіршіліктегі қолданылатын заттар арқылы да берілетін еді адамдарға. Бірақ тек қана қазіргі бізде ауа арқылы жұғады коронавирус инфекциясы. Нақты судан жұқпайды, одан қорқудың қажеті жоқ. Одан қорқудың қажеті жоқ.
Тек, егер түскен жағдайды жаңа арағашықтықты сақтау керек деп бұған дейін айтылды. Далаға шықсамыз да, жаңағы аялдамада тұрсақ та, немесе жаңағы адам көп орналасқан жерлерде жаңағы болсақ та, өзіміз үшін жаңағы 2 метр қашықтықты сақтауымыз керек, және де маскамен жүруіміз керек. Енді әсіресе аялдамаларда адам көп шоғырланған жер ғой негізі. Сол кезде 2 метр қашық сақтау керек. Ал енді мынау жаңағы ауырып ауруханадан шыққандар бар, жаңағы өзіңіз айтқандай үйде емделіп шыққандар бар, мысалы емделіп шықты, бір 2 апта өтті дейік мысалы, 1 ай өтті дейік, ол кісілерде маска тағып жүру керек пе, бетперде тағып жүру керек пе? Негізгі жаңағы ауруханадан шыққаннан кейін 2 аптада реабилитация деп айта алады ғой. Адамның иммунитеті төмендегеннен кейін оны көтеру қажет болып саналады. Және де ол кісілер 2-3 айға дейін ол кісілер антитела дейді ғой, сондай қалыптасады. Ну, енді ол барлық случайда қалыптасады деп айта алмаймын, өйткені ол ешкімде қазір айта алмайды 100%-ке. Жаңағы симптомсыз деп айтып отырмыз ғой, ол кісілерде қалай болатынын да білмейміз. Сондықтан да өзіміз үшін әр уақытта сол шараларды сақтап жүруіміз керек. Сақтық шараларын. Өйткені қазіргі кезде жаңағы жеңіл түрі де болып жатыр, ауыр түрмен де ауырып жатыр деп айтып жатырмыз ғой, пневмония болып жатыр, оны асқындырған да түрлері болып жатыр, мысалға келтіретін болсақ. Сол ауыр түрлерімен ауырған адамдарда антитела болуы мүмкін деп айтып жатыр, бірақ ол 100%-ке ондай жауап бере алмаймын. Әр адамның ағзасы да әртүрлі ғой бір жағынан. Иә, әмбеде өздерінің иммунитеттері түсіп келеді ғой адамдардың. Түсінікті. Айдана, енді сенбі жексенбіде Талдықорған тұрғындары көбінесе мынау коммуналдық базарға үйреніп қалған. Осыған дейін де бір рет жаңағы жапқан кезде бір мәселелер туындап қалған, иә. Ертең қалай болады, істей ме? Алдын ала айтып қойсаңыздар. Жоқ, адам көп орналасқан жерлер, ондай жерлер базарлар істемейді, ондай нарықтар. Яғни сенбі жексенбі жұмыс істейтін коммуналдық базар істемейді. Істемейді, аха. Жақсы, жалпы өзен көлдерде суға түсуге болмайтындығын айттық. Банктер, жаңағы ламбардтар. Иә, осы мекемелерге байланысты. Жаңағы мемлекеттік мекемелер бар, иә. Сенбі. Иә, маған хабарлап жатыр, тағы да бір көрерменімізден сұрақтар екен. Саламатсыздар ма? Жамбыл облысы Қаратау қаласынан. Сәлеметсіз бе? Мына үшінші толқын келіп жатыр дейді ғой, сол келетіні рас па? Және осы үшінші толқын балаларға қатты әсер береді деп соны білгім келмеді. Түсінікті. Иә, бұл өткенде мемлекетіміздің бас дәрігерінің айтқан мәлімдемесі еді ғой, үшінші толқын болуы мүмкін деп. Үшінші толқын болуы мүмкін деп айтылып жатыр. Ол бұл мүмкін әрине, оған да қазір дайындалып жатырмыз. Яғни ол қай уақытта келетінде әзірге пайымдап айта алмаймыз. Балаларға да әсері тиеді деп. Қазіргі күнге дейін осы екінші толқын болды ғой, бізде толқын сол кезде балаларға көбіне бізде балалардың арасында тіркелді, бірақ олар андай симптомсыз түрде деп айтады ғой, жеңіл түрде ауырып шыққан болатын. Жеңіл түрде өтіп кетті. Аха, қазір бірақ балалар бар, иә, тіркелген. Тіркелген балалар бар, иә, ол жағынан, бірақ жеңіл түрде өтіп кетті ол кісілер. Аха, ал қазіргі уақытта енді айтылып жатыр ғой, кішкене ауыр түрде өтеді, балаларға тиетін болады үшінші толқын деп. Сонда пайымдаулар бар, бірақ енді оны біз 100%-ға үйтіп айта алмаймыз. Болуы әбден мүмкін. Болуы әбден мүмкін, иә. Бірақ бұған дейін сондай пайымдаулардың көбісі орындалған негізі. Министрлік тарапынан айтылған. Орындалған, және де алдыңғы уақыттарда да осы тіркелген балалар арасында да жеңіл түрде өткен, және олардың арасында летальный дейді ғой, өлім несі болмаған болатын. Яғни қазір ең бастысы дайын болу керек. Дайын болуымыз керек. Тек қана үлкендер ғана емес, балалардың да иммунитетін көтеруге жұмыс істеу керек. Яғни дәрумендер басқа да жаңағы. Қазір ең бірінші біздің жаңағы басты мақсатымыз сол иммунитет болып тұр ғой. Жаңағы аурудың жеңіл ауыр түрі өтуі де ол жаңағы иммунитетке байланысты. Иммунитетіміз қалай болады, солай өтетін болады. Иммунитетті күшейту үшін жұмыс істеуіміз керек. Тағы да бір сұрақ бар екен көрерменімізден. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз, сұрақ қояйық деп едік. Мына маска бойынша, маскасыз жүргендерге далада оларға айыппұл салынады қай мөлшерде, және қандай жағдайда салынады? Мысалы, көпшіп жүрмеген кезде адам өзі
маскасын шешіп қойса, сол кезде оны, мысалы, патруль ұстаса, айпыл салуға олар құқылы ма? Және қандай мөлшерде салынады? Сол сауал сұрағым. Рахмет. Қай жерден хабарласып тұрсыз? Жақсы, түсінікті. Я бұл маска бойынша, жаңағы полиция қызметкерлері көбіне қазіргі құқылы, негізі қаулыда жазылған болатын, жаңағы маскасыз жүруге болмайды тұрғындарға. Яғни үш адамнан артық, және маскасыз ол далада болсын, және де көпшілік орындар болсын, болмайды маскасыз жүруге. Яғни кім айыппұл салады? Яғни полиция қызметкерлері салады, е, айыппұлды? Иә. Полиция қызметкерлері, ол кісілер біздерге жаңағы ақпарат береді, сол бойынша біздер де саламыз. Түсінікті. Яғни жаңа бетперде кимей көпшілік орында жүрген адамдарға полиция қызметкерлері... Бірақ негізі бірінші рет ол ескерту болып саналынады ғой, иә. Ондай жағдайлар бізде әлі болған жоқ. Бірақ полиция қызметкерлер сіздермен бірге де рейдтік шаралар ұйымдастырады. Бізге, иә, қазіргі күнде мобильді топтар құрылып жатыр ғой. Екі мобильді топтар бар, күнделікті рейдтік жұмыстарын атқаруда. Яғни, егер де санитарлық және талаптар орындалмаған жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық хаттамасы толтырылуда. Бірінші алдыңғы уақыттарда осы біз төтенше жағдайдан бері екі мобильді топ құрылған болатын көктем кезінен бастап, біз сол бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Яғни ол кездерде тек қана бірінші ескерткен біз, қазіргі күнде осы аптаның ішінде бізде 8 әкімшілік құқық бұзушылық тіркелді. Қанша көлемде айыппұл төлеуі мүмкін? Ол жаңағы нысанның несіне байланысты ғой. Нысанның физически юрий лицо деп айтамыз ғой. Нақты цифр келтіре аласыз ба? Жаңа осындай мысалы 5 мың теңгеден 30 мың теңгеге дейін айыппұл төлеу мүмкін деген сияқты. Жаңағы көбіне нелер үлкен кәсіпорындар 300 мыңға дейін төлеуі мүмкін. Ал енді жаңа су көлдің жағасында мысалы қыдыратындар бар. Суға түспесе де барып жаңағы шашлығын жасап отыруы мүмкін, немесе отбасымен кішкене демалыс жасап серуендеп жүруі мүмкін, иә, судың жағасында. Бола ма? Ондай жағдайлар болады, но бірақ енді суға түспесе. Бірақ ол енді... Суға түспеу керек? Жоқ, ол жерлерде де жаңағы нелер орнатылады ғой, бізде қорғаныс элементтері орнатылады. Яғни жаңа Қаратал мен Балықты өзендерінде шектеу болады. Яғни жағалауға жақында бара алмайды? Иә, бара алмайды. Түсінікті. Енді мынау қазіргі өткен аптада да осы мәселе көп қозғалды. Орын жеткілікті ме науқастардың орналастыратын? Қазіргі күнде және эпидемиялық ахуал тұрақтағанға байланысты орындар қазіргі күнде жеткілікті болуда бізде. Және провизорлық стационарлар деп айтамыз, провизорлық инфекциялық стационарларда да орындар бар қазіргі уақытта. Және де жедел жәрдемнің қызметі де кішкене қалай айтса, қызметтің бұрынғыға қарағанда қазір кішкене азайды вызовтар. Қалай айтады? Жүктемесі кішкене азайды ғой, иә? Жүктемелері азайды, аха. Жақсы, енді мына біз тікелей эфирдеміз ғой, біздің көрермендерімізге, талдықорғандықтарға айтар жаңағы ақыл кеңесіңіз болса, өтініш тілегіңіз болса, қысқаша айта кетсеңіз. Иә, ең бірінші жаңа карантиндік талаптарды сақтау. Әркім өзімізден бастауымыз керек, әр адам өзі бір тұлға болғандықтан, яғни жаңағы нелер жазылғандай маскасы жүруге болмайды. Далада көп адамдар орналасқан жерлерде қашықты сақтау керек. Және де үш адамнан шоғырланбау керек. Және де қазіргі кезде иммунитетімізді көтеру керек, ең бастысы сол иммунитет. Түсінікті. Олай болса, бүгін студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп көп рахмет, Айдана. Қадірлі көрермен, мамандарымызды айтып жатыр, иммунитетімізді көтеру керек деп, сондықтан денсаулығымызға қарайық. Дәл қазір науқастанып жатқан адамдар тезірек сауығып кетсе екен деген тілектеміз. Ауырмаңыздар, амандық саулықта эфирде жүздескенше.